Магазиндағы неме, тәтті әкелгенде соны көрсетеміз. Қараңдар, мынандай пакет. Қазір бізде осындай екі мороженое. Міне, қараңдар. Мен көк мороженое. Екі көк қой. Қараңдар, осындай мороженое. Міне, көк, да. Міне, аз жемейміз, аха, қазір потом. Еще бізде мына жерде сендер комментарий қойып тұрсыңдар. Фистю, қараңдар. Фистю алды мынандай. Мама, мен өзім үйімде келдім. Сен осы үйде ішесің ғой. Қараңдар, күшті, иә? Осы фистюны кім жақсы көреді? Комментарийға жазып кетіңдер. Еще мына жерде біз қойып салдық. Қараңдар. Мына білесіңдер ғой, тренд бүйтіп дейсің, білесіңдер ғой, да? Соны ашайын. Ал сен не дейміз? Сен? Сен Пока!